Саламатсыздар ма балалар? Қазақ әдебиеті сабағынан сабағымызды бастаймыз. Бүгін біз Ахмет Байтұрсынұлының «Адамдық диханшысы» деген өлеңімен таныс боламыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты: бүгін біз «Адамдық диханшысы» өлеңін мәнерлеп оқитын боламыз, және де сол өлеңнен автор бейнесін анықтаймыз. Балалар, өткен сабақтарда біз Ахмет Байтұрсыновтың шебер мысалшы екенін, Крыловтың мысалдарын аудару арқылы және оған өзінің ой түйінін беру арқылы адамның бойындағы адамгершілік қасиеттерді дамыту тұрғысында жазылған шығармалармен таныс болғанбыз. Бүгін сол дүниелердің жалғасы еспетті «Адамдық диханшысы» деген өлеңімен танысамыз. Бұл Ахмет Байтұрсынұлын ақын ретінде танытатын өлеңнің бірі. Кітаптарының 83-ші бетіндегі «Адамдық диханшысы» өлеңін бірге оқиық. Адамдық диханшысы қырға шықтым, көлі жоқ, көгалы жоқ құрға шықтым. Тұқымын адамдықтың шаштым, ектім, көңілін көтеруге құлқалықтың. Қор болған босқа кетіп еңбек бейнет, құлдарға құлдықтан жоқ артық зейнет. Оттай бер жануар мек аяқты, адамдық хайуанға қанша қажет? Жаратқан малды Құдай не керекке? Мінуге, сою, соғу жүндімекке. Жорта бер қамыт киіп, қамшыңды жеп, бұйрық жоқ, ұрасың деп үндемекке. Таяққа ет үйренген қойшы жайлап, көк есек қозғалама түрткенге айдап. Есептен алданғандай болғандар көп, жасықты асылма деп білмей қайрап. Балалар, қарап тұрсаңыздар, өлеңде ақын өзі адамдық диханшысы болып, осы дәнді ізгіліктің дәнін себу үшін жолға шыққандығын, яғни сол үшін еңбек еткендігін байқауға болады. Сондай-ақ сарказм да жоқ емес. Қор болған босқа кетіп еңбек бейнет, құлдарға құлдықтан жоқ артық зейнет деген жолдарында біздің бодандықта болған еліміздің әлі де оянбай жатқан, әлі де қанша сөз айтылса да, өлең жазылса да түсінбей келе жатқандығын аңғаруға болады. Бұндай халық үшін қам жеп қайғырудың кекесінді үлгісін абайдан да байқауға болады. Демек, Ахмет аталарыңыз елді қалайда оятсам, олардың бойына ізгіліктің дәнін сепсем, олардың өзін дамытуға жол ашсам, олардағы адамгершілік қасиеттерді ұштастырсам, қанаттандырсам деген ой ниетін байқауға болады екен. Олай болса, балалар, осы өлеңдегі автор бейнесін қалай анықтаймыз, соған жауап іздеп көрелік. Жалпы автор бейнесі дегеніміз бұл әдеби шығармадағы жазушының өз тұлғасының көрінуі. Автор осы өлең арқылы не айтқысы келді, нені меңзеді, оның өмірге деген, қоғамға деген көзқарасы қандай, оның халықты адамгершілікке бастау жолындағы ниеті қандай, осының барлығы осы өлеңде берілген екен. Олай болса, барлығымыз бірігіп 6А әдісі бойынша төмендегідей тапсырмаларды дәптерімізге орындайық. Біріншіден, автор өлеңде өзін кім деп көрсетеді? Екіншіден, автор адамның қандай қасиеттерін көрсетпек болды? Үшінші, автор неге ашынып отыр? Төртінші, ақын кім үшін адамдық дәнін егеді? Бесінші, ақынның адамдық деп отырғаны қандай қасиеттер деп жорамалдайсыңдар? Алтыншы, авторға бір сұрақ қойыңыз. Балалар, біз өлеңді мейлінше талдауға тырыстық. Енді сіздер сол талдаған ойды ала отырып, осы сұрақтарға дәптерге жауап жазыңыздар. Және де «Адамдық диханшысы» деген өлеңді мәнерлеп оқып, аудио хабарлама арқылы жіберіңіздер. Балалар, бүгінгі сабақ осымен тәмам. Келесі уақыттарда біз дәл осы өлең тұрғысынан сыни хабарламалар жазатын боламыз.
Сондықтан өлеңді мұқият оқып, достарыңызбен бірге талқылап, түсінбеген сұрақтарыңыз болса, жолдай отырыңыздар. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.